Республика күні меркесінде Шымкент спорт кешендері тағы бір жаңа нысанмен толықты. Елеман ауылындағы заманауи орталық 1000 балаға дейін қабылдауға қауқарлы. Кешен спорттың 8 түрі бойынша елемандық балаларға қызмет көрсететін болады. Жаңа ғимараттың мүмкіндіктерін тілші жеткізсін. Еламан спорт кешені осы ауылдағы балалардың бос уақытын тиімді пайдалануға мүмкіндік беріп отыр. Бұған дейін спортпен шұғылданатын балалар қалаға қатынайтын еді. Жаңа нысан жергілікті жастардың қуанышын еселеп отыр. 2 жылдай болды қатысып отқаным. Біраз біршама жастарға бардым. Бұдан алдын тағы бір жерде дзюдо қатысқан, бұл жерде де Бахадыр ағай береді. Ашылды, содан бері дзюдо қатысып отырып, бәрі жақсы, таза, жылы, сулары да жақсы таза. Спорт кешенінде спорттың 10 қатарта түрі бойынша үйірмелер жұмыс істеп тұр. Балалардың әсіресе дзюдо, жүзу және еркін күрес түріне қызығушылықтары жоғары. Құрылтайшылар мемлекеттік қолдау аясында тегін қызмет көрсетуге әзір. Залдары бәрі өте жақсы жасалған, стандарттарға сай. Мынандай қазіргі таңда осы Шымкент қаласында біз бүкіл ескі спорт залдарымыздың өзінде осындай қолдау жұмыстарын жүргізіп жатырық. Себебі оны айтып кетейін. Өткенде де айтқан болатын, ол балдардың денсаулығына өте пайдалы. Себебі анау жекпе-жек спорт түрлерінен кілемді бетонның үстіне тастайтын болсақ, ол өте зияны көп келеді. Шымкент қаласының дене шынықтыру және спорт басқармасының құрамында 33 спорттық ұйым жұмыс істейді. Осы мекемелерде спорттың 74 түрі дамытылған. 18490 спортшы мен штаттағы 912 жаттықтырушы оқу-жаттығу сабақтарын жүргізіп келеді. Жаттықтырушылар мен спортшылардың бірлесе жұмыс жасауының нәтижесінде жеткен жетістіктер де толағай. Перизат Биназарқызы, Амантай Әуелбеков, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.